Отбасындағы ең бірінші ынтымақ бірлік түсіне білуге тырысу. Ер адамның ер азамат болуында, әйел адамның әйел болуында. Бірін-біріменен рөлін ауыстырмауда. Ер адам өзіндік сөзін өткізуінде, және ол бағытта қатал жасайдым деп қатыгездік кетпеуінде, әйел адам қырсығып, сол қырсықтығы басына сор болып қалмауында болу. Яғни келісімге. Бұл бағытта ата-аналар мектебі үлкен рөл ойнау керек. Келісім, бұл жердегі өркөкіректік, менмендікке салыну, немесе жағы өзгені елемеу элементтерін шығарып тастау керек. Өйткені келешекте бұл қоғам жанұяты. Ең қызық қараңызшы, намаз оқымасаң, ораза ұстамасаң, білмеймін, бір адамды өлтірсең, бұлар бәрі күнә. Бірақ Аллах Тағаланы ашуы келеді демейді. Бұл күнә. Бірақ отбасы шаңырақ шайқалса, Алланың ашуы келіп, шайтан қуанады екен. Сондықтан біліңіз, сіз ер адам орныңызды жоғалтып, әйел адам өркөкіректікке салынған кезде шайтанды қуантып, Алланы ашуын келтіріп тұрсыз.